Ал Қазцинк компаниясы атмосфераға шығатын зиянды қалдықтарды 20% азайтатын арнайы бағдарламаны іске қосты. Аталған бағдарлама бірнеше кезеңнен тұрады. Бұл туралы мекеме өкілдері баспасөз мәслихаты барысында мәлімдеді. Қазцинк компаниясы ұсынған стратегиялық бағдарлама табиғатты қорғауға бағытталған. Оның негізінде атмосфераға шығатын күкірт диоксидінің көлемін 4000 тоннаға дейін азайту көзделген. Сондай-ақ бұл бастамаға жаңа құрал-жабдықтарды алу жұмыс процесін оңтайландыру бағыттары енген. Бұл туралы компания өкілдері баспасөз мәслихаты барысында мәлімдеді. Мамандар қорғасын, мырыш және мыс өндірістеріндегі күкірт диоксидін кәдеге жарату мақсатында газдарды тазартудың қосымша сатысын іске қосуды жоспарлап отыр. Она включает в себя строительство 4 дополнительных цехов. Бағдарламаға сәйкес 400-ге цехін салуды жоспарлап отырмыз. Олар қолданыстағы күкірт қышқылы қондырғыларынан шығындыларды тазартады. Бастама сәтті іске асса, 25-ші жылға қарай күкірт диоксиді бойынша эмиссия 20% азаяды. Жаңа технологияны енгізуге 40 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Ол қаражат 22-25 жылдар аралығында игеріледі. Қоршаған ортаға қамқорлық жасау Қазцинк компаниясының басым бағыттарының бірі. Мәселен, өткен жылдың өзінде бұл мақсатты жүзеге асыруға 9 миллиардтан астам қаржы бағытталған. Ал жалпы алғанда табиғатты қорғау ісіне компания өкілдері 100 миллиард теңгеден астам қаржы бөлген. Все эти суммы меркнут перед тем. Нәтиже бөлінген қаражаттан емес, нақты істерден көрінеді. Қазіргі таңда Өскемен металлургия кешені атмосфераға бөлінетін шығындылар көлемін азайтты. Бүгінде күкірт диоксиді шығындысының жылдық көлемі 69 мың тоннадан 16 мың тоннаға дейін төмендеді. Бұл әлемдік статистикамен салыстыратын болсақ, жақсы нәтиже деп айтуға болады. Қорғасын бойынша осындай динамика байқалады. Мәселен, 97 жылы шығындылар көлемі 94 мың тонна болса, қазіргі уақытта бұл көрсеткіш 11 мың тоннаға азайды. Атап өтерлік жайт, компания өкілдері қоғам белсенділері және табиғат жанашырларымен тығыз байланыста. Мирас Құмарғалиев, Қуан Шамантайұлы, Карина Мұрадова, Александр Каримов, Алтай Ақпарат.